Кісі етін жеген екі қыздың оразасы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір күні сахабаларына ораза ұстауды бұйырып, артынша былай деп қатаң ескерту жасады. Мен рұқсат етпейінше кешке ешкім ауыз ашпасын. Елдің бәрі жаппай ауыз бекітіп ораза ұстады. Кеш түскенде жеке-жеке келіп ауыз ашуға рұқсат алып жатты. Дәл осы тұста бір кісі жақындап келіп: «Уа Расулаллах, екі қызым күні бойы ораза ұстаған еді. Ұялғандықтан өздері келіп сізден рұқсат сұрай алмады. Рұқсат етсеңіз, оразаларын аяқтап, ауыздарын ашса жақсы болар еді» деп өтініш білдірді. Алайда рұқсат берілмеді. Әлгі кісі тағы 2 рет келіп рұқсат сұрады. 3-ші рет келгенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: «Өкініштісі, олар бүгін ораза ұстаған жоқ. Күні бойы кісі етін жеген, әркімнің сыртынан өсек айтып ғайбаттаған. Адам қайтып ораза ұстасын? Бар да оларға айт. Егер ниет етіп ораза ұстағандары рас болса, дереу қысып тастасын» деді. Әлгі кісі айтылғандарды қыздарына айна қатесіз жеткізді. Олар бұйрықты орындап, өздерін күштегенде кесек-кесек қан құсып жіберді. Әлгі кісі келіп, бұл жайды пайғамбарымызға білдіргенде, ол: «Құдіреті күшті Алла тағалаға ант етейін, егер олар әлгі ұйыған қанды құсып тастамағанда, тозақта күйдіретін от асаған болар еді» деді. «Я, тек тамаққа ғана емес, тілге де, көзге де, аяққа да, қолға да ораза болса, сонда ғана ол нағыз ораза болмақ».